Деймін. Сәлем, достар, сіздермен бірге. Ой, Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Бегім Про. Бүгін біздер Майнкрафттан, Қожайын. короче, Проның несін, үйін тонайтын боламыз. Досым, досым. Досым. Прони әне тұр. Кеттік па? Қане тұр? Әне тұр. Алмазбен қосылған ба? Иә. Кеттік осы ауылға. Зорға келдік қой есектермен. Сол ғой, Жылқы да жоқ. есекпен келдік қой. Есекпен келдік. Екеуін қашыртып бір біріне. Так, мама. Так, келдік, Про. Про, дайынсың ба? Дайынмын мен, Про емеспін сосын, А, мен кіммін ғой? Бейнұр Про. Мына жақта кім жоқ екен қазір? Про. Так, Про жоқ екен қазір. Е, Про жоқ екен, жолымыз болды, ура! Давай, давай, Так, сен мына жителдер сандықты, көрмей ақ қойсын. мына сандықты давай. Так, так, сандықты. Мә! Жева, Е! дохуя зат. Мен, Е, менің, мынаның менің бәрі қожайын, неме досым. сыймай қалды ғой. Досым, менікі де инвентарыма сыймай қалды. Енді барып есекке салып келейік. Есек Салып қайда? келе бер, мынаның бәрін алып қой. Е, шашылып жатыр ғой мынау. Так, дұрыс та, ешекке салып алайық. Е, мә, мынаның бәрі көп. Қожайын, есекке салып алыңыз. Есекке қазір. Е, киімдерін неден алып кетеміз ба? Ешектері, ешегің қайда сенің? Так, менің ешегім ба, қашып кетті. Ә, ешек, сөйлеп қалдым ба? Бағана ғана келерде 5 литр ма май құйып едім осыған. Так, так, бірақ, так, так, салып алайын бәрін. Так, мынаның бәрін салып алайық. Сосын кеттік қайтадан. Бір екі тағы заттарды алып кету керек. Так, Осы болмай ма, не? Е, мынаумен бізге ютуб хауз салып аламыз ғой, ә? Иә, мен ютуб қарап отырмаймын, мен ютуб емес. Жоқ, білемін ғой, Наукаға айту керек мына жаңалықты ше. Сол ақшаны өзіңе ала сал енді, иә? Давай, давай. Байитын болдың ғой, ну. Давай, емеспін мен, байдым енді. Е, Про деген черт болып қалды ғой. Бұның әлі біраз үйлері бар ғой, дейтін былайынша бүгін мына үй тұрмаған ғой. Е, мен нем мықты, мына ешегім қашып кете бер. Е, ана қарап, простой, простой ешек жүр. Оның баласын қашып кеткен Так. кетеді. Так, бізде мына Қазір. жақта тағы заттар бар ма? Так, салып салып ерініп кеттім. Так, тым жоқ екен мына жақта болып қалғаны. Так, мына жаққа тез бармай. Так, мына жақта ештеңе жоқ болып алатын. Так, Ана болды немен менде. қалдық. Осының бәрі болады. Так, ешекке салып алдым. Бәрін салып алдым. Так, қолымда кішкентай қалып қойды. Так, Давай, кеттік енді. дігдік дігдік. Так, ауылға қайтайық, достар. Да. Мә, біз деген байитын болдық. Ютуб Иә. хауз, магазин, супермаркет, бәрін ашатын болдық қой. Иә. Так, достар, мен ауылыма келдім, мен байып кеттім. Так, мына сумкаға заттарымды салып қойдым. Так, үйіме жиһаздар алдым, міне, қолымда тұр. Так, міне, іле берейін осылай. Ендеше сал, ойбай, қорқынышты болып кетті анау сурет. Қандай қандай жерге берген мұны? Қазір штраф салып жіберемін оған. Так. Сау болыңыздар, достар, осымен біздің видео аяқталды. Біз деген байып кеттік. Келесі жолы YouTube хаузымызды көрсетемін. Боламыз осы ақшаға салған. Ендеше сау болыңыздар, достар.